Бүгін домбыраның құлағын келтіруді үйренеміз. Ол үшін сізге қарапайым телефоныңыз көмектеседі. Өзіңіздің Play Market немесе App Store'дан тюнер қосымшасын жүктеп аласыз. Тюнер қосымшасы өте көп. Мысалы, мен Pano тюнерді қолданамын, өйткені маған ыңғайлы. Домбыраның астыңғы ішегі F, яғни фа дыбысы болады. Ақырын фа дыбысын іздейтін боламыз. Домбыраның құлағын асықпай бұрау керек. F әрпіне келген кезде жасыл жанады. Яғни астыңғы шегіңіз келді. Енді үстіңгі шегімізді S әрпіне келтіреміз. Яғни до дыбысы. Бұны да асықпай тартамыз. Енді екі шекті қосып ойнаймыз.